өте қиын, түсінем, таңдау жасау енді Толқын ханымен мархаба өткізді. Дегенмен сайыстың аты сайыс. Сонымен жекпе-жекті одан әрі жалғастыратын кезекті үштік. Кімнің үштігі? Әлем! Сізбен! Біз шайқас кезеңіне де келіп жеттік. Бұл менің топымдағы балалар. Қандай талантты балалар десеңіздер ше. Енді мен үшін өте қиын зат қазір бұл балаларды топ-топқа бөлуім керекпін. Бірінші, қатты эксперимент жасағым келеді. Мүмкін фольклормен, тағы да басқа жанрдағы адамдарды бірге қосып деген сияқты. Фольклор демекші, Ралина бар бізде. Меніңше, Ралина я бұл жобада татар фольклорынан өзім мықты жағынан көрсетіп шыдай алатын сияқты. Сондықтан мен бірінші кезекте қазір Ралинаны алам. Жанына өз ойлағандай мына жерде қатысушыларды таңдап алам. Не, мына қатысушы, және мына қатысушы. Осы екеуін алып алам. Сіздерге көрсетпеймін әзірге. Дайын менде. Міне. Бізде бірінші болып Ралина мұнда тұрады. Ралина! Сәлем! Қалың қалай? Қуаныштым сені көргеніме. Мои слепые прослушивания прошли просто волшебно. Они повернулись, ну, можно сказать, одновременно. Қарсыластарыңды шақырам. Ойлап көрші, жобамен кім деп ойлайсың? Может, Махань Сюй. Мә, Махань. Жарайды, мүмкін ол Махань да болу мүмкін. Келес қатысушы. Сәлеметсіз бе? Мен өзімді толық көрсеткен жоқпын, бірақ жекпе-жекке үлкен сюрприз болып қалай. Үшінші қатысушы кім деп ойлайсыңдар? Үшінші адам мүмкін Юлия, немесе Махань, Давид. Мұхамедияр! Міне, үшін сәлем. Шок болдық біз. Күтпей қалдыңдар, е? Төрттәрімге бұрылатының күткен жоқпын. Дайындалып, тамаша өндер көрсетеміз деген ойдамыз. Ема? Бәрімізге сәттілік! Қарсыластарым қыздарды көргенде бір өкініш болды. Қасында сырласатын ол жоқ. Әдін рейп читает, вторая ана альт. Ая сапран. Мен эстрада жағынан мықты болуым мүмкін. Кімімен жекпе-жекке шығатын болса, рэп айтуға дайындалу керек. Он мне не совсем сильно конкурент, потому что я не слышала, как он пел, потому что он читал рэп. Асылай мен Ралина, гүл секілді нәзік, өте әдемі. Ал мен шыбықпын. Үштікте үшеу да мықты. Уф. Мықты ма? Я очень уверена в себе. Мен ойымша бұл от болады. Сәлем! Келіндер. Жүріңдер сахнаға. Қызық болады қазір сахнада. Менде тамаша ән бар. Тамаша қып шығарамыз деген сенімдемін. Көрейік, кеттік. Песня на казахском. Нельзя сказать, что сложно, но и нелегко. Нәзік басына әдемі бүйтіп қатты айқайламай. Жарай ма? Жылда мәндерді айтып үйреніп қалғаннан кейін лирикалық әнге үйрену өте қиын болды маған. Асылайымға тағы ойламтымыз, мүмкін аспап қосамыз ба?
ритм әдемі сап түсін. Ойланды дедім, я, кішкене қиын балама саған деп. Кез келген экспериментке, және кез келген бір қозғалысқа бір деген кіріп кете алады. Кеттік-кеттік, я, бәрі-бір жасай берем, маған бәрі-бір деп. Мен сахнада ешкімнен қорықпаймын, еш нәрседен қорықпаймын. Мұхамедиярдың бұл мінезін қатты жақсы көріп қалдым. Присутствует немного страха. Ралина әдемі сөзін қазақша жаттап алып, ешкім акцентсіз айтып тұр. Тағы бір дайындалып жүрейік. Үшеуімен жұмыс істеу өте жеңіл болды. Бірінші трио 95%-ға дайын. Оның 1% техникалық жұмыстар кішкене-кішкене. Қалған 4% сол сахнадағы өздерінің уайымымен күресу. Сол уайымда көтпесе болды. Сахнада әдемі өнер көрсетейік, бәріңе сәттілік. Біз дайынбыз. Махаббаттарым менің! Кендір. Сейчас я немного волнуюсь, но я знаю, что я выступлю на все 100%. Аслаем Мухамедияр, держитесь. Қазір менің орындауыма барлық әлем таңғалады. Тіпті тәлімгер әлемде. Аслаем Ралина, дайын болыңдар. Мен дәл осы сәтті көп күттім, сол сәтті жеңісті қолдан бермеймін. Тамаша топ шығады. Көп айтып. Не керегі бар, сахнада көргім келіп жатыр тезірек. Және сіздерге көрсеткім келіп жатыр. Жақсы, ендеше көп созбайық, сахнаға шақырайық. Әлемнің үштігі. Дәстүрлі ән мен заманауи хиттерді жетіген арқылы ұштастырған Асылайым Болатқызы! Әй, бергірі бұл қапқыры Шымкент деп, төрт тәлімгерді өзіне қаратқан Мухамедияр Ембай! Нәзік дауысымен көрерменнің ыстық ықыласына бөленген Татарстаннан келген қатысушы Ралина Ибраева! Қандай әдемісіңдер, құдай-ау. Вау. Мен дайындықтардан кейін түсіндім. Бүгін ғана сол қалай сахнада көрсетесіңдер, өздеріңді соған ғана қарап шешім қабылдайым деп. Сәттілік жақсы көрем. Сонымен, қатысушылар дайынсыздар ғой. Әлем. Әлемнің махаббаттары. Әтеу. Керемет, кәдімгі белгілері. Сонымен, жекпе-жек басталсын. Сырып қойғаным бәрін жегіп сағын тоймайды. Күнім қара шашым күдір
Мухаммедияр Ембай, Ралина Ибраева. Тамаша, ғажап, әлем, әлем. Өте тамаша орындады. Керемет. Келіңдерші. Браво, ерекше ұнаған секіршіге. Мынау деген керемет шешім. Әлем, саған рахмет. Респект, респект, респект. Жарайсың, ал жылай енді отыр. Бергеш бер, маңдайыңнан сүйін. Вау! Өте жарасымды бірінен бірін бөліп алсаң, түк қызық болмай қалайын деп тұрған сәтті. Иә, дұрыс айтасың. Толыққанды бір сондай бір трио. Бір-бірін толықтырып тұр. Мұхаммедияр. Қош, мен сенен үйренемін рэп айтушы. Мұхаммедияр, үйретесің бе? Әрі. Шынымен керемет. Қосылам. Иә, өте жақсы. Жоқ, шынымен де. Әлемнен дәл осындай номер күтіп отырдым. Ярас. Өте мықты, өте керемет шығатына ешқандай күмән болған жоқ. Кез келген қазақтың халық әні ритмі өзгеріп тұрады. Бірақ бұл жерде кәдімгі үшеуде сол ритмге ілесіп, ритмнен шықпағанның өзі мені қатты таңғалдырып отыр. Менің көңілімнен шықты енді. Ең бастысы Мұхаммедиярдың, білмеймін енді, бір жерде рэп оқыса, екінші жерден кішкене дауысын көрсетсе, артық болмас еді деп ойлаймын. Бұл рэпер ғой таза. Өзінен сұрағам. Иә. Бұл ән айтасың ба, әлде өскенде кішкене ой бар ма деген сияқты, мен рэпер боламын дейді. Бұл да бағыт жақсы, бірақ та енді мысалы ол финалға шыққан кезде не айтады сонда? Көп қой. Рэп тек бір ғана біз ойлағандай шумақтармен не қадалып қалмайды. Оның әртүрлі-түрлі қырсырлары көп. Иә, шынымен де Мұхаммедиярдың дауысын естім келді. Бірақ ести алмадым. Енді рэп оқығаның өте жақсы, өте кәсіби деңгейде орындалды. Өте керемет. Бала үшін. Иә. Әлем, енді саған осы тәлімгер ретінде өте мықты жұмыс жасағаның көрініп тұр. Саған да міне менден. Вау! Бүгін ауыл жүректер кәдімгі, иә? Керемет, мен өте қатты сүйсініп отырмын. 19-шы ғасырға қарай былай ойша барып қайттым, шынымды айтсам. Қазір мынау жаңаша кезеңге әдемі ұштастырғансың да. Мұхаммедияр сияқты жігіттер бізге керек. Бұндай бағыт деген енді керек. Ритмді сезуі, ана оқуы, тілінің тақылдап тұрғаны, ана сөзінің бәрін аңғарып тұрғаны маған өте ұнады. Балақайлардың өзі осындай деңгейде өнер көрсетіп жатса, ертең ересектер қандай деңгей көрсетер екен. Маған ұнап қалды тәлімгер болған. Рэпті кім жазды? Айтып берейін ба? Аха. Бұл негізі өзіне ұқсайтын менің рэпер досым бар. Түрі аумайды, Нейтрон деген жігіт бар. Бірден хабарласып, Мұхаммедияр деген бала бар, соған кішкене көмектесіп жіберіп, мүмкін текст жазып берші деп, бірден кірісіп берді, жазып берді осы әдемі. Тамаша. Менің ойымша осы номерді бір шын мәнінде де бір дәл осылай студияда жазып, ел көретіндей қылып, балалар қазір тыңдайтындай қылып осы номерді бір жазып, дәл бір материал ойлап отқан, мүмкін қалай болады екен, бірден студияға барып жазып алсаң деп. Ал келесі кезеңге өту өтпеу ол басқа әңгіме. Ал не дейсің балаларға? Әлемнің тобы махаббат жағында өмір сүр. Жалпы ой былай болған ғой, Ралина дауысында сондай бір татар колориттік бір бояулар бар да. Иә, өте өте. Иә, соны ойладым, мүмкін біздің енді колорит біздің ұқсайды ғой қазақ татары. Әрине. Иә, бір жағынан. Бүгін жерде бір қызық қосу керек. Мынандай бір. Иә, иә. Қызын қосу керек, бұрышын қосу керек деп Мұхаммедияр ойдан шыға қойды. Қалай қалай? Бидит. Мынау ше? Жарайды. Ойладым, Мұхаммедиярға кішкене қиын бола ма деп. Бұл рэпті жазып бергеннен кейін бірден қағып алды да келесі дайындыққа. Айттым ғой. Тақылдап тұрды. Ритмге нақты-нақты түсіп, Мұхаммедияр, бүгінгі қойылымды әдемі орындап шықтың. Жарайсың. Аздап-аздап осылай шынығып жаттықтана бер. Болашақта келесі буын сен соны үлкен бір деңгейге жететін бір балалардың бірісі деп ойлаймын. Рэпте жай орындаушы болу қиын. Ол жерде сен өз ойын жазуың керексің. Онда деген сен үшін мүмкіндік көп. Өзің қалаған өзекті тақырыптар, қандай да бір үлкен тақырыптар, жай махаббат, әртүрлі. Бұл сондай өте тамаша жанр. Жырды да мысалы таңға дейін оқитын жыраулар бар.
Бұл меніңше жалғасы, оны үйт жатсынып, ой бұл деген шетелдік еліктеп, бүйтіп қабылдамай, бүйтіп шеттетуге болмайды меніңше. Тіл қазақша ма? Мен комментарийлар оқиым ғой. Тіл қазақша. Мұхаммедиярын дауысы жоқ қой бұл баланың. Өй, бұл рэпер. Оқып тұрған, бұл болмайды ғой олай дегенде. Бұл Қазақстан дауысы, дауыс деген тек ол ән емес. Дауыс деген адамның шығармашылық күйін білдіретін инструмент ол, иә? Рэп бұл жеңіл нәрсе емес. Және де рэппен әлі тікелей эфирде, болашақ финалдарда біраз нәрсе істеуге болады, біразынан таңғалдыруға болады. Асылайым, болады ғой бір көп адам ортасында жүрген кездер бүйтіп өзінің бүйтіп көз қарасын тарта беретін адамдар болады ғой. Көзің тоқтайтын ба? Иә, көзің тоқтайтын. Асылайым, сондай. Мен жетігенмен бірінші таныстырғаныңа көп-көп рахмет. Жетігеннен менің бірінші ұстазым. Орындауың әдемі, таза. Дауысың негізі бере берсең қуаттылығы бар. Бірақ бүгін кішкене уайымдап қалдың. Құдай-ау, бірден көзінен көріп тұрды. Ноталарда нық тұрмай қалдың да, бірақ егер тәлімгерлер айтып жатса, мен ойлаймын, теледидардың ар жағындағы адамдар көрермендерді ұнатып жатыр деп. Бұл біздің ең басты мақсат. Ралина жалпы тамаша қыз. Ой, айтпаш. Көрдіңіздер ғой, сахнаға шыққан кездер бірден. Және дауысы, көрдіңіздер ғой, жаңа қалай қазақ халық әніне жата қойды, иә? Бір йодальдары бар, ортасында бүйтіп сындыратын жерлері бар. Йодальдары. Әшекелерін айтсайшы. Кішкентай ғана байқалмайтын сияқты, бірақ байқаған адамға уф дейсің да былай. Вау дейсің да сол. Бұл комментарийлар не қажеті бар, мен басым кетті қазір. Кішкене ойланып алайыншы. Ралина да кішкене қобалжыды. Денеге әсер етеді. Иә. Әсер ететін екен деген. Мына жағын тартылып жатыр. Иә, эмоционалдық күй денеге әсер етеді екен кәдімгідей. Дегенмен, таңдау жасау керек. Мен екі қолым екі қалды жаңа. Біз сөйлесіп жүрміз күнде, иә? Жалпы, өнер көрсеткенде қандай мақсатпен өнер көрсету керек? Бір тұтас болып, ең басты өнерді әдемі қып халыққа жеткізу керек деп біраз айттық, иә? Екіншіден, жобаға, сайысқа келген кездері бұл сайыс екенін білу керек деп. 10 жыл өткеннен кейін есте қалатын жеңісіне жеңіліс емес. Сахнадағы бір-екі нота дұрыс айтқаның, айтпағаның емес, адамдар есте қалатын, шығармашылық есте қалады. Және де бұл жердегі эмоциялары жүректе қалады. Деп, соны ғана еске түсіресіздер. Сондықтан бұл тек сондай жарық күйде өту керек бұл жер. Не болмасын, қазір ренжімейміз, жарай ма? Балақайлардың есінде тек жарқын сәттерге толы жоба болып қалады. Ол сөзсіз. Бірақ бұл сайыс. Өзің айтпақшы. Келесі кезеңге өтетін қатысушының есімі? Түсінем. Демал әлем. Ойлан. Мен дайын емеспін. Сонымен мына үздік үштіктен. Келесі кезеңге, тікелей эфирге өтетін... Ралина! Ралина Ибраева! Көрсеміз. Ралина! Құтты болсын! Құттықтаймыз, келе ғой. Мұхаммедиян! Молодцы! Вообще, мұна номерді, действительно, бір мұна номерді жасап түсіру керек. Иә. Мұхаммедиян! Қолғаламыз. Сен деген мұнадай рэпер боласың. Иә. Біз сені күтеміз. Осы номерді бүкіл ел көру керек деп ойлаймын. Жасынан кәрісіне дейін. Бұл, Алем, бақылауымды аласың ғой. Бақылауға аламыз. Және рэптің не екенін біздің апаларымызға дейін түсініп кетсе жақсы болар еді деп ойлаймын. Ал біздің қатысушыларымыз Мұхаммедияр Ембай мен Асылайым Болат қызы осы кезеңге дейін жетіп, расымен де жекпе-жек кезеңінің ең үздік қойылымдарының бірін сахналады. Менің ойымша Жұбаныш мырзаның тәлімгерлердің ойынша дәл осылай. Ендеше қымбатты көрермен, сіздердің қошеметтеріңізбен жұлдыздарды шығарып салайық әлекен! Мұхаммедияр Ембай, Асылайым Болат қызы!
Аслайм, жарайсың. Жарайсың. Муха, муха, жарайсын. Чисто. Майма. Өзіңе сен. Те уже жұлдыз. Иә. Жарайсың ба. Муха! Шынымды айтайын, осы жерде өз ойыммен бөлсең, осы жобаны бірнеше маусым жүргізіп тұрмын ғой. Әлемнің мұндай түрін мен көрмеппін. Мен де көрмеппін. Расымен де. Ойбай. Жарайсыңдар! Жарайсыңдар! Жамбыл! Молодец, ұлжан. Күстайтын.